Қытайда сот 25 адамды ланкестік сепаратизм және кісі өлтіру баптары бойынша айыпты деп танып, олардың үшеуін өлім жазасына кесті. Сотталушылардың дені Шыңжан Ұйғыр автономды ауданының тұрғындары. Сот стадионында өтіп, оған 7000-ға жуық адам қатысқан. Айта кетейік, бірнеше күн бұрын Қытай полициясы Шыңжан Ұйғыр автономды ауданының оңтүстік өңірінде арнайы операцияны бастаған болатын. Рейд барысында экстремизм күдігімен 200-ге жуық адам қамауға алынды. Thank you.